Дауыс беру басталғалы бері 156 мыңнан астам алматылық өз таңдауын жасаған. Бұл дегеніміз қала халқының 13,9%. Ақпаратты қалалық референдум комиссиялары мәлімдеп отыр. Қазір баспасөз орталығының алаңынан әріптесі Мадина Оқас тікелей эфирге шығып, соңғы ресми ақпармен бөліссе. Мадина. Қайырлы күн, студия. Қазір біз баспасөз орталығының алаңындамыз. Мұнда келесі брифингке дайындық жүргізіліп жатыр. Сағат 10-дағы соңғы ресми мәліметке сәйкес 156 мыңнан астам адам референдумға қатысып, өз таңдауын жасаған. Сондай-ақ, дауыс беру науқанының барынша талапқа сай болып өтуін қадағалайтын 15 шетелдік бақылаушы бар. Жалпы қалалық референдум комиссиясы бүгінгі дауыс беруге қатысуға 1,126,854 адамның құқылы екенін айтты. Оның ішінде мүмкіндігі шектеулі азаматтардың да бар екенін айта кету керек. Олар өз үй жайларында таңдау жасау үшін бұған дейін арнайы өтініш берген болатын. Сағат 12-ге дейін үй жайда мекен жайында дауыс беруге арналған арыздар, өтініштер қабылдау уақыты бар әлі 12-ге дейін. Қазіргі сәтте ақпарат бойынша учаскелерден алынып жатқан аудандардан белсенділік ақырындап өсіп жатыр. Негізі таңғы сағат 7-ден келген азаматтар да бар. Енді сол күтеміз ары қарай қалай болатын. Одан бөлек, әлеуметтік желілерде тізімнен өзін таппай, дауыс бере алмай жатқан жағдайлардың бар екені байқалған еді. Бұған қалалық референдум комиссиясы олардың ешқандай да дауыс беруден бас тарту туралы арыз жазбағанын, мәселенің шешілгенін айтты. Тұрақты тіркеулері жоқ азаматтар тізімге кірмеген. 20 мамырдан бастап учаскелік сайлау комиссиялары, референдум комиссиялары өз қызметтерін атқара бастады. Әр азаматтың несі тіркеуі бар, тіркеуіне сәйкес, әр азаматтың ішкі миграциясына сәйкес сол дерек қорда мәліметтер бар. Сол мәліметтерге сәйкес егер тіркеу табылса, ол азамат учаскелік комиссияның шешімімен тізімге енгізіледі. Референдум комиссиясы өз жұмысын 20 мамырда бастаған еді. Яғни азаматтар сол кездегі жағдайға сәйкес тізімге енген. Сондықтан мамандар арадағы 15 күнде өмірден өткен адамдардың аты жөні тізімде болып қалуы мүмкін екенін ескертіп отыр. Аяулым, әзірге мендегі бар ақпар осы, келесі шығарылымда жаңа мәліметтермен қайта қауышқанша. Рахмет, бізбен баспасөз орталығынан тікелей эфирге шыққан әріптесім Мадина Оқас болатын.